Жангелдин мектебінің түлектеріне өзінің ізбасарлары, артынан ерген інілері, қарындастары, балдарымыз үлкен торт әкеліп сыйлаған. Ол да бір сыйластықтың белгісі. Қазіргі жастардың, осы біздің Қазақстанда, қазақстандықтардың өте сүйіп жейтін тағамы. Бірақ енді мынандай, бағана айттық қой, бөлінгенді бөрі жейді деп. Міне, жастар асыл жастан, асыл тастан, ақыл жастан деп, мына өзіміздің мына балдарымыз, бүгінгі түлектеріміз, Жангелдин мектебінің түлектері осы достарының, бауырларының сыйлаған сыйын, тортын осы үш мектепке бөліп таратқандай ойы бар. Соны қабыл алыңыздар. Өле жегенше қазақта бөле же деген ғой. Қанекей, сол ниеттерін қабыл алайық. Қане, торт қайда? Асханадан торт та әкелінсін.